Жаңа жылдың сәні мен мәнін кіргізген шыршалардың мереке өткен соң керексіз болып қалғандығы көңіл көншітпейді. Тұрғындар оны жинап, сақтап қоюдың орнына далаға лақтырып тастаған. Жалпы тірі шыршалар қолданылған соң қайда апарылу керек? Келесі материалда. Жаңа жыл мерекесі басталысымен қаланың бас шыршасы бұзыла бастады. Бұл жасанды шырша қорапқа салынып, келер жылға дейін қоймада сақталады. Ал орманнан әкелінген қылқан жапырақтылар сақтауға келмейтіні анық. Сондықтан болар халық сыртқа шығарып тастаған. Табиғи шыршаларды жасанды ағаштармен ауыстырудың уақыты келді. Бұдан бөлек дүкендерде де жаңа жылдық түрлі мүсіндер, ойыншықтар бар. Әр түрлі безендіру, арша шоқтары, себеттермен үйді мерекелік сәнге айналдырып әдемілеуге болады. Маман ретінде Қазақстан елінің азаматша ретінде. Табиғи шыршаларды үйге қоюға қарсымын. Мерекеден кейін әр көшеде үй алаңдарында далада жатқан шыршаларды көп кездестіреміз. Ал павлодарлық экологтар болса, табиғатты ластамау керек деп дабыл қағуда. Сондықтан осыған арнайы контейнерлер орнату керек деген ұсыныстарын білдірді. Енді біз өткір сұрақты қойғымыз келеді. Жалпы далаға лақтырған шыршаларды пайдалы іске жарату керек. Жоғарыда айтылған тірі шыршаға қатысты мәселе әлі де өзекті болып қала бермек. Бір апталық ойын күлік үшін жасыл желекті бүлдіру қаншалықты дұрыс? Сіз қалай ойлайсыз, көрермен? Зұлқарнай Ермұратұлы, Валентина Диденко, Александр Михедов, Ертіс ақпарат.